Қасиетті Қарашаңырақ Қазақ ұлттық университеті 1933 жылдың 20 қазанында Қазақстанға арнап кадрлар дайындайтын жоғарғы оқу орнын ашу керек деген шешім қабылданды. Тап осы шешімге байланысты 1934 жылдың 15 қаңтарында ең алғашқы Қазақ университеті ашылып, оған 54 студент оқуға қабылданды. Рас, ол кезде мына көп қабатты ғимарат жоқ болатын. Сондықтан да жоғарғы оқу орнының ең алғашқы сабақтары Верный қаласының ерлерге арналған гимназиясында өткен болатын. Ал университетке Сергей Кировтың есімі берілді. Ал 1991 жылы Қазақ ұлттық университетіне Әл-Фарабидің есімі берілді. Бүгінгі біздің саяхатымыз 180 сала бойынша маман дайындайтын осы бір оқу ордасында өтпек. Алғашқы университеттің ғимараттары 35 жылы университеттің ауқымы факультеттері кеңейді. Сол кездегі болған 3 факультет ашылған: биология, физика, математика факультеті және филология факультеттері, химия факультеттері ашылды 38 жылдары. Сол жылдары 35 жылы наурыз айында осы студенттерге ғимараттар салу қолға алына бастады. Олар қазіргі Масанчи, Наурызбай, Бүгінбай көшелері, Космонавтар көшелері, сол көшелерінің қиылысында орналасты. 1951-52 оқу жылдарында біздің Қазақ мемлекеттік университетінде 3 оқу корпусы болды. Ол жаңағы алғашқы физика факультетіне берілді, сонан кейін химия факультетіне берілді, ол Виноградов, Масанчи көшелерінде, және механика, математика факультеттеріне берілді. Ал енді қазудың алғашқы құрылыс студенттер қалашығын салу уақыты 1970 жылдардан бастап қолға алына бастады. Оған негіз болған 1966 жылғы осы Алматы атқару комитетінің шешімі. Ол осы Алатау бөктерінде қазіргі Горный гигант совхозының аумағындағы 60 гектар жерді және осы қала қорынан бөлінген Тимирязев көшелерінің оңтүстік бағытындағы ботаникалық бақ пен мына Весновка өзенінің бойындағы аралықты қазу қалашығының құрылысына беруді шешім қабылданды. Сол шешімнен бастап оған қосымша 68 жылы 18 гектар тағы да қосымша бөлінді. Біздің осы қазу қалашығын жылумен қамтамасыз ету мақсатында қазандықтар салу. Ал енді 70 жылы сол құрылыс нышанын бастау қолға алынды. 71 жылы сәуір айында алғашқы іргетасы, алғашқы тасы біз қаланды деп айтамыз қазу қалашығын. Енді қазу қалашығының негізін қалаған, негізін салған осындай үлкен жаңағы қазір енді біз ауыз толтырып айтамыз барлық студенттер жоғарғы оқу орындары арасындағы ең мықты, ең жаңағы материалдық техникалық база жағынан жоғарғы оқу орны Қазақ ұлттық университеті. Осы қазу қалашығы негізін қалаушы сол кездегі 70 жыл мен 86 жылғы университетті басқарған академик Өмірбек Арслан Жолдасбековтың тікелей басқаруымен және ол кезде әрине үкімет басы Қазақстан Компартиясы орталық комитетінің төрағасы Дінмұхамед Ахметұлы Қонаев тағы басқа белді азаматтардың көмегімен осы қалашық іргетасы қалана бастады. Ал негізгі ғимараттары 1983 жылы осы біздің отырған ректоратымыз, сосын биология, география факультетінің ғимараты және гуманитарлық факультеттер, біздің журналистика, филология, тарих факультеттерінің ғимараттары салынды. Сонымен қатар 800 орындық асхана, спорт комплекс. Ал 98 жылы қазіргі біздің Жолдасбеков аты берілген, Өмірбек Аслан Жолдасбеков аты берілген студенттер сарайы қолданысқа берілді. Ал Жолдасбеков аты есімі 2001 жылы салтанатты түрде сарайға есім берілді. Мінекей, құрметті көрермен, бүгін біз сіздермен Күліп оян Алматы бағдарламасында алып шаһарымыздың ғана емес, бүкіл еліміздің мақтанышына айналған 80 жылдық тарихы бар Қазақ ұлттық университетінің тарихымен танысып қайттық. Келесіде жүздескенше.